Бүгін тәуелсіздік күні. Еліміздің басты мерекесін тойлау Елордадағы алып туды көтеруден басталды. Шығыс Қазақстанды Алтай Республикасы деп жариялағысы келген. Там были провокаторы, которые приходили из России. Елбасы егемендігіміздің алғашқы күнінен ақ еліміздің бір тұтастығына көз алартқандар жайлы айтты. Қарағандыда тәуелсіздік лентасы жасалды. Әзірге лентаның мыңдан асып басылған. Бағасы қанша, тілшіміз анықтады. Араб әмірліктері біздің елді ерекше құттықтауға дайындалуда. Бүгін Дубайдағы ең биік ғимарат Бурдж-Халифаның LED-экранында көк байрағымыз желбірейді. Айтулы шараны онлайн режимде қай жерден көруге болатынын сәлден соң айтамыз. Ал елордалық әртістер қала тұрғындары мен қонақтарын ерекше құттықтады. Өнер ұжымдары көпшілікті таң қалдырған шараны әуежай мен теміржол вокзалында бір мезетте өткізді. Армысыздар, Атамекен бизнес арнасының жаңалықтар қызметі өз жұмысын жалғастырады. Студияда Рустам Байдәулет. Бүгін еліміздің басты мерекесі тәуелсіздік күні. Қазақстан егемендігін жариялап, дербес мемлекет атанғанына 29 жыл толып отыр. Бір кезде дүниежүзінің ауқымды бөлігін алып жатқан Кеңес одағының ыдырау кезеңі 1980 жылдардың екінші жартысында басталған еді. Одақтан бөлініп шыққан 15 мемлекеттің ішінде Қазақстан тәуелсіздігі туралы заңды ең соңғысы болып қабылдаған мемлекет. Айтулы мерекеге орай қазақстандықтар бүгін және ертең сондай-ақ жұма күні де демалады. Барша отандастарымызды тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Келесі жылы ел тарихының мерейлі 30 жылдығын атап өтеміз. Біз бірлігі бекем, іргесі мығым еліміз. Қасиетті отанымыз, тәуелсіз Қазақстанның игілігі үшін еңбек ету қастерлі парызымыз. Егемендік мерекесіне орай бүгін таңғы сағат 10-да еліміздегі ең үлкен ту тұғырға қонды. Елордадағы Атамекен мемориалдық кешеніндегі байрақ салтанатты түрде көтеріліп, әнұранымыз шырқалды. Осылайша тәуелсіздік күнін тойлау ресми түрде басталды. Алайда елдегі епид жағдайға байланысты бұқаралық іс-шаралардың өткізілмейтіні баршаға мәлім. Қатардағы қазақстандықтар дүйім жұртты елдік пен жасампаздықтың символы саналатын. Басты мейраммен құттықтап жылы лебіздерін білдіріп жатыр. Бәрімізге тек қана амандық, аспан ашық болсын, бәріміз жақсы болсын. Осы елдіктен аман-есен шығайық бәріміз. Счастье, здоровье, и чтобы все было хорошо. Халқымыз аман, дендері сау болып, Қазақстанымыз көркейе берсін, жаңара берсін. Чтобы все были здоровы, главное. Не забывайте нашу историю. Это самое главное. Алматы қаласында да желтоқсаншылар рухына тағзым етіліп, тәуелсіздік монументіне гүл шоқтары қойылды. 34 жыл бұрын дәл осы алаңда ызғарлы желтоқсан көтерілісі өткен болатын. Алғаш болып гүл шоқтарын Алматы қаласы әкімдігінің атынан Бақытжан Сағынтаев бастаған мемлекеттік қызметшілер қойды. Одан кейін 1986 жылы желтоқсан қозғалысына қатысқандар және бір топ жастар гүл шоқтарын қойды. Кейіннен желтоқсан қозғалысы кезінде дүниеден озған боздақтардың рухына арнап Құран да бағышталды. Сол уақытта от пен судың ортасында болған желтоқсаншылар тәуелсіздік, жастардың жалынды намысы мен қыршын кеткен қазақстандықтардың қанымен келген қастерлі ұғым дейді. Бізді тек қазақ халқының мүддесі билеген, ешқандай коммунизм, басқа да бір жаңағы сырттан келген күштер еш уақытта басқармаған. Тек қана қазақтың өзінің жан түйсегімен, жанынан шыққан өзінің басқару жүйесімен басқарып, өз жүрегіміз қалауымызбен осы мемлекетті құрдық. Осы мемлекеттің тұғыры және бұның туы биікте және өмір жасы ұзақ болсын, мәңгі болсын, қазақ елі жасасын. Қарағандыда тәуелсіздік лентасы жасалды. Әзірге оның мыңдан асы ғана басылған. Идея авторы қарапайым қала тұрғыны. Жалпы айтулы датаны ұлықтау жылда Шыршаның көлеңкесінде қалатыны жасырын емес. Кеншілер қаласындағы мерекелік көңіл күйді Айман Сағатай жеткізеді.
қаланың қақ ортасында орналасқан көшелерде мерекелік безендіру байқалмайды. Тек қарағандылықтың тәуелсіздік лентасын жасап шығарғаны болмаса. Мұнда қазақ тарихының көрнекті тұлғалары, мемлекет және қоғам қайраткерлері бейнеленген. Атап айтқанда, жолақтың бойында мүдде қаған қазақ хандығының негізін қалаушылар Керей мен Жәнібек. 300-дің басын қосқан Абылай хан, Кенесары Қасымұлы және алаш қозғалысының көшбасшысы Әлихан Бөкейхановтың суреті салынған. Лентаның құны 350 теңге тұрады. Күнделікті кез келген бір ресми шараға мысалға мен киіп жүруге өзімде ниет бар. Өйткені бұл жерде мен бүкіл тарихым тұр. Бұл жерде біз енді жаңағы тарихқа келгенде біздің тарихи жадымыз негізі ұмытылған халықпыз ғой, шын айту керек. Кезінде мынау репрессия жылдары бізде біздің зиялыларымыз қаншама 25 мың адам атылып кетті 37 жылдары. Біздің тарихи жадымызды жаңғырту бұл үлкен қазіргі уақыттағы үлкен мәселе. Өйткені қазіргі уақытта елімізде болып жатқан кез келген жағымсыз жағдайлардың бәрі ол тарихи сананың өшуіне байланысты орын алып жатыр. Біз қазіргі уақытта өзіміздің төл ұлттық құндылықтарымызды қайтаруымыз үшін осы лентаны қолдануымызға болады. Еліміздің тәуелсіздігін өткізбей жатып шырша құру бүгінде әдетке айналған мына көрініс сөзімнің дәлелі. Ал осындай іс-әрекеттерді доғару үшін заң керек дейді мәдениеттанушылар. 16 желтоқсан қазақ үшін ең қасіретті күндердің біріне жатады. Көптеген мемлекеттерді алсақ, осындай өздерінің тәуелсіздікке ұмтылған күндері белгіленген. Ол күндерде ондай той тойламақтығы олар, даже қателеспесем, Израиль мемлекеті кетіп бара жатырған жолдағы машиналарға дейін тоқтатады екен. Қарын ашатын тұстар өте көп. Бірақ бізде оны орын толтыратын, оны ретте отыратын заң жүйесі жоқ. Тәуелсіздік ұғымының қаншалықты маңызды екенін өскелен ұрпаққа дәріптеу үшін мына лентаның өзі маңызды рөл атқаратыны сөзсіз. Аймаз Ағатай, Дмитрий Обырек, Атамекен бизнес арнасы, Қарағанды. Ел егемендігін алғанға биыл 29 жыл болса, тәуелсіздік декларациясына 30 жыл толды. Тарихи құжаттың маңыздылығын онда не жазылған? Жалпы декларация заңы қалай пайда болған, бірі білсе, бірі білмес. Екі айға жуық уақыт ішінде жазылған тәуелсіздік декларация заңының авторлары арнамыздың тілшілеріне бұл құжат қандай жағдайда жазылған, ол қабылданғаннан кейін мемлекетте қандай өзгерістер болғанын бүге-шігесіне дейін айтты. Сонымен сол кезде саяси қауіп-қатер сақталды ма? Қазақстанды неге көпшілігі сын қалды? Толығырақ келесі сюжетте. Осыдан 30 жыл бұрын дәл осы залда тәуелсіздік декларациясы қабылданған болатын тарихи құжат ел егемендігінің бастауы болды. Арада бір жыл өтіп, яки 16 желтоқсанда еліміздің конституциясы қабылданған болатын. Қазақстанның толық мемлекеттік тәуелсіздігінің жаршысы болған құжат әзірлеу Кеңес одағындағы экономикалық және саяси хаос жағдайында жүрді. 1990 жылы 25 қазанда сол кездегі Қазақ КСР одақтас республикалардың соңғы кезеңінің тиісті декларациясын қабылдау арқылы өзінің егемендігін жариялады. Егер де сол кезде, енді былай болжайық, басқалары бәрі орнында қалып, Қазақстан шығып кетсе, қалай шығасың? Шығып кетсе, оның бәрі сыпыр болады. Сонда көп болса әйтеуір жерінді қалдырар, бірақ жердің қойнауында да сен қожайын емессің ғой. Сондықтан осы мәселені түсінікті болғаннан кейін Қазақстан сол одақтан шығу мәселесіне кішкене былай көзқарасы ұрандатып алға шығайық деген не болған жоқ. Егемендік туралы декларация тұңғыш рет Қазақ КСР-ның егеменді мемлекет ретіндегі мәртебесін жариялады. Мұнда Қазақстан халқы егемендіктің жалғыз иесі және мемлекеттік биліктің қайнар көзі деп бекітілді. Елдің аумағы бөлінбейтін және қол сұғылмайтын болып жарияланды және оны мемлекеттің келісімінсіз пайдалану мүмкін болмады. Әрине құжат маңызды болды, бірақ шетелдер тарапынан ерекше мойындау болған жоқ. Олардың пікірінше, біз әлде одақтың бір бөлігі болдық. Мұны декларация заңының авторы да айтып отыр. Біз екеуміз жаздық жобасын. Менің жанымда Талғат Советбекович Донақов деген заң ғылымының кандидаты қызмет істеген. Декларация қабылданғаннан кейін 91 жылы қарап отырсақ саяси жағдайды құлдырап барады.
кетип барат, декларация берди, алда калды. Өйткени курулган жок ошол жерден не. Жаңы да курулган жок. Эски одактын жагдайы кетти. Анын жогору совет өзү тарап кетти. 90 жыл тарап кетти. 90 жылдын аягында компартия тарап кетти. Бәрі ұдырап тарап атқанмен біз көзіміз жетеді. Біз сол август, сентябрь ғой деймін, екі айда осы заңның жобасын жаздық. Тезисте жазып, осы неге жібердік жоғары кеңеске. 16 желтоқсанның таңертеңінде депутаттар конституция туралы заңды талқылау үшін осы ғимаратқа асықты. Әртүрлі ұсыныстар айтылды, келіспеушіліктер де болды. Нәтижесінде жоғарғы кеңес көпшілік дауыспен Қазақстанның тәуелсіздігін жариялады. Ал 38 минуттан кейін Түркия бірінші болып Қазақстанның тәуелсіздігін мойындады. Әнуар Карбозов, Болат Жақыпов, Руслан Қуанышев, Атамекен бизнес арнасы, Алматы. Елбасы қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтады. Нұрсұлтан Назарбаев еліміздің жаңа тарихы қалай басталғанын еске салды. Әлем картасына Қазақстан атын ойып жаздық, егемендігімізді нығайтып, шекарамызды бекіттік. Бәсекеге қабілетті нарықтық экономикаға көшіп, мемлекетімізді аяққа нық тұрғыздық. Бүгінде Қазақстан әлем мойындаған іргелі елге айналды. Біз елімізде тұрақтылықты, қоғамымызда татулық пен келісімді сақтай отырып, көп ұлтты халқымызды бәсі бөлек артықшылыққа айналдырдық, деді тұңғыш президент. Тәуелсіздікті алып, оны дүйеге паш ету бір бөлек, ал сол тәуелсіздікті сақтап қалу одан да зор міндет. Бұрынғы кеңес одағы құлаған тұста дүниедегі ең үлкен экономикалық дағдарысты арта тастап, қазіргі жаһандық пандемияны да еңсеріп отырмыз. Осы басымызға түскен сынақтар бізді шыңдап, рухымызды күшейтіп, жігерімізді арттырды. Ортақ мақсатқа жұмылуымызға түрткі болды. Елбасы тәуелсіздікпен бірге сан ғасырлық тарихымыз, төл мәдениетіміз бен ата дәстүріміз қайта түлеген тілге тие кетті. Ендік жерде бабадан мирас болған қастерлі жерімізді көздің қарашығындай сақтау, тәуелсіздігімізді баянды ету, еліміздің жарқын болашағы үшін қызмет ету бәріміздің асыл борышымыз екенін айтты. Біз Алтайдан Атырауға, Алатаудан Арқаға дейінгі Ұлан ғайыр Атырапты мекендеген бахадүр бабалардың ұрпағымыз. Үстірт пен қарт Каспийдің жағасын, Сыр мен Ертістің арасын алып жатқан байтақ даланың заңды мұрагерлеріміз. Бұл ата-бабамыздың бізге берген аманаты. Осыны ешқашан ұмытпауымыз керек. Егемендігіміздің алғашқы күнінен еліміздің бір тұтастығына көз алартқандар болды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ел тәуелсіздігі қандай жағдайда құрылғанын да еске алды. Оралда казактар Қазақстан территориясында бөлек мемлекет құруға дәмеленсе, Шығыс Қазақстанды Алтай Республикасы деп жариялағысы келгендер болғанын айтады. Тұңғыш президент қазақстандықтар тәуелсіздіктің қандай жағдайда құрылғанын ұмытпау керек екенін ескертті. Казаки уральские, в Восточном Казахстане тоже, а потом были провокаторы, которые приходили из России, давайте вот сейчас такое, переходите сюда, сами, вместе с территорией. И все это приходилось в очень сложных условиях гасить. Но мы эти все вопросы, слава Богу, разрешили. Алайда арада 29 жыл өтсе де арандатушылар азаймай тұр. Аз уақыт бұрын ғана ресейлік дума депутаты білдей бір тарих ғылымдарының докторы Вячеслав Никонов федералдық телеарна эфирінде Қазақстанның қазіргі аумағы Ресей мен Кеңес одағының үлкен сыйлығы деп қитұрқы мәлімдеме жасаған еді. Алайда бұл жолы еліміздің сыртқы істер министрлігі үнсіз қалмады. Ресей Федерациясының уақытша сенімді өкілі Александр Комаровқа министрліктің ұстанымы жазылған нота табыстады. Ал сенатор Мұхтар Құлмұхамет Никоновтың арандатушылық пікірі миллиондаған қазақ пен орыстың тарихи танымын қорлау деп бағалады. Бұл саяси жауапсыздық қана емес, берік достық қарым-қатынас орната білген миллиондаған қазақ пен орыстың тарихи танымын қорлау. Мен үшін де және миллиондаған қазақстандық үшін де орыс пен қазақ халқы арасындағы достықты сақтаудың маңызды екені айқын. Әсіресе айыптаулар мен арандатушылық мәлімдемелерге жол беруге болмайды. Тәуелсіздік күніне орай Қасым Жомарт Тоқаевтың атына шетел басшылары мен халықаралық ұйымдардың жетекшілерінен құттықтау жедел хаттары келіп жатыр.
Ақордаға ыстық ықыластарын жолдағандар арасында АҚШ пен Ресей президенттері, Рим папасы Франциск, Австрияның федералдық президенті, Нидерланд королі, Канаданың генерал-губернаторы, Малайзияның премьер-министрі, Таиланд корольдігінің премьер-министрі, Австралия генерал-губернаторы, Никарагуа жетекшілері бар. Бір туған Қырғыз Республикасы президентінің міндетін атқарушы Талант Мамытовта құттықтау хатын жолдады. Барлығы да біздің ел тәуелсіздік жылдары мемлекетті қалыптастыру, саяси және әлеуметтік экономикалық даму үстінде үлкен табысқа қол жеткізгенін атап өтіп, елімізге бақ береке тілеген. Биыл бұған дейін бұрын-соңды болмаған жаһандық сынаққа төтеп бердік. Кеңейтілген стратегиялық серіктестігіміздің шеңберінде біз COVID-19 пандемиясымен күрестегі ынтымақтастығымыздың барлық бағыттарында оң нәтижеге қол жеткіздік. Америка халқының атынан Қазақстан халқына алдағы жылы денсаулық пен бақ береке тілеймін. Мемлекеттеріміз арасындағы стратегиялық серіктестік пен одақтастық қатынастар табысты дамып келе жатқаны қуантады. Біз күш біріктіре отырып, барлық екі жақты байланыстарды, сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одақ, ұжымдық қауіпсіздік шарт туралы ұйым, ТМД, Шанхай ынтымақтастық ұйымы, Біріккен ұлттар ұйымы және басқа да көп жақты құрылымдар арасындағы ықпалдастықты одан әрі нығайтатынымызға сенімдімін. Мұның бауырлас халықтарымыздың мүдделеріне жауап беретіні сөзсіз. Сондай-ақ Еуразиялық кеңістіктегі қауіпсіздік пен тұрақтылықты нығайту жолымен келе жатқанымызды білдіреді. Өзіңізге зор денсаулық пен табыс, ал барлық достас Қазақстан азаматтарына шын жүректен бақ береке тілеймін. Араб әмірліктері біздің елді ерекше құттықтауға дайындалуда. Бүгін түнде біздің уақыт бойынша 9-дан 40 минут кеткенде Дубайдағы ең биік ғимарат Бурдж Халифаның LED экранында көк байрағымыз желбірейді. Ерекше құттықтаудың болатынын Біріккен Араб әмірліктерінің Қазақстандағы елшілігі хабарлады. Сонымен қатар осы елдің бас қаласы Абу-Дабидегі әйгілі Аднок, яғни мұнай компаниясының мұнарасында біздің ұлттық рәміздеріміз көрсетіледі. Бұл ғимараттың биіктігі 342 метр. Жарық шоуы кешкі 9-да басталады. Трансляцияны Біріккен Араб әмірліктері Қазақстандағы елшілігінің Facebook-тағы парақшасынан көруге болады. Естеріңізге салайын, былтырда біздің елге осындай ерекше құрмет көрсетілген болатын. Тәуелсіздік мерекесіне орай елорда тұрғындары мен қонақтары үшін ерекше тарту ұсынылды. Қазақ концерт ұжымы әуежайға барып көпшілікті таң қалдырды. Мерекелік іс-шара Нұрлы жол вокзалында өз жалғасын тапты. Астана мюзикл әртістері бұл жерде баршаға танымал атамекен әнін орындап, көпшіліктің ықыласына бөленді. Темір жолшылардың формасын киіп, музыкалық флешмоб бастаған әртістер көрермендерді таң қалдырып, ерекше әсер қалдырды. Даңқты боксшы орта салмақтағы IBF және IBO тұжырымдары бойынша әлем чемпионы Геннадий Головкинде қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтады. Ол өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында отандастарына қазақ және ағылшын тілінде жылы лебізін жолдады. Сонымен қатар спортшы мемлекеттік ту ілінген залдағы жаттығуларынан үзіндімен қазақ шапанында шаршаланға шыққан бейнероликпен бөлісті. Естеріңізге сала кетейік, 3 күннен кейін, нақтырақ айтсам, 19 желтоқсанда таңертең Геннадий Головкин польшалық Шереметамен рингке шығады. Бокс кеші Голливудта өтеді. Әзірге айтарымыз осы, құрметті көрермен, еліміздің басты мерекесі тәуелсіздік күні құтты болсын.